Қазақстан жерінің табиғи келбетімен құлпырас тасып жатқан. Бұл өңірдің тұмса табиғаты бір көргеннен көздің жауын алып, көңілді баурап ала жөнелетін әсем көркімен ерекшеленеді. Қай жағына қарасаңыздар да шоқ-шоқ қайыңдарды көресіздер. Қыс мезгілінде біздің өңірімізден сілеусінді кездестіруге болады. Сілеусін негізінен Түмен облысынан келеді, ақ қояндарды іздеп келеді. Көріп тұрғандарыңыздай ақ қоянға шабуылы. Қыстайтын өңір құстары сарнауық торғай, боз торғай, ақ құр, құр бізде білесіздер түсін өзгертеді, жазда сырлау болып келеді, біздің өңірімізде тұрақты мекен етеді. Сілеусіндер, ақ поляр жапалағын да біздің өңірімізден кездестіруге болады. Біздің заманымызға дейін 5 миллион жыл бұрын өмір сүрген жануарлардың сүйегі табылған, олар негізінен Есіл өзенінің жағалауынан табылған. Айтып өтетін болсақ, мамонттың тұмсығы табылған 80-ші жылдары. Яғни бұл нені дәлелдейді? Осы мамонттың біздің жерімізде өмір сүргендігін дәлелдейді. Мамонттардың биік салмағы 6 тоннаға дейін болған, биіктігі 3,5 метрге дейін жеткен, терісі өте қалың болған, қалың майлы болған, яғни сол кезеңдердегі суықтардан қорғауға көмектескен. Мамонттың серігі жүндес мүйіз тұмсықтың жауырын сүйегі бас сүйектері табылған. Сонымен қатар ол кезеңдерде өмір сүрген ірі еліктердің де мүйізі табылған. Бұғының мүйізі көріп тұрғандарыңыздай, ол кездерде өте алып болған, мүйіздерінің ара қашықтығы 3 метрге дейін жеткен екен. Әрине, қазіргі таңда бұндай бұғылар сақталған жоқ. Одан әрі ұзын мүйізді бизонның да бас сүйегі табылған. Бұлардың барлығы түпнұсқа, оригинал яғни. Бүгінде біздің ормандарымыздан бұланды кездестіре аласыздар. Бұландардың жалпы ұзындығы 3 метрге дейін, биіктігі 1,5 метрге дейін жетеді. Көру қабілеті нашар, тиісінше есту және ес сезу қабілеті өте жақсы дамыған. Одан әрі борсық. Борсық білесіздер, майы өкпе ауруларына ем, еті харам жеуге жарамайды, терісінен түрлі щеткалар жасайды. Қырғи деген құсты да біздің өңірімізден кездестіре аласыздар. Жыртқыш құс оны аңшылықта да қолданады. Қазақ халқында келеңсіз жайттар болғанда айтады, қырғидай қырып, қырғидай тыйып деп. Осыдан біз қырғи құстың қаншалықты алғыр өжет екендігін байқаймыз. Өңіріміздің құрғақ далалы жерлерінде саршынақтар мекендейді. Саршынақтар жылдың біраз бөлігін ұйқыда өткізеді. Одан әрі қарсақ, түлкітектеске жатады. Қасқыр негізінен Ақмола, Қостанай облыстарында кездеседі. Меңіреу құр. Меңіреу болғандықтан, яғни меңіреу деп атаған екен. Одан әрі түктаяқ тілеміш ол негізінен тундрадан келеді біздің өңірімізге. Сонымен қатар мына жақ бетте жапалақтардың біздің өңірімізде әлі күнге дейін мекен ететін жапалақтардың ең үлкен және де ең кіші түрлерін көре аласыздар. Олардың түрлеріне сай атаулары да солай болған. Мысалы үшін сақалды жапалақ, сақалы болғандықтан құлақты жапалақ, ұзын құйрықты жапалақ. Біздің өңірімізде жарқанаттар да кездеседі. Археологтарымыз барлығы да дәлелдеп отыр. Шетелден де археологтар келді, зерттеді барлық жануарлар осы жылқы малының сүйектерін. Осылайша Ботайлықтар алғаш жылқы малын қолға үйреткен тайпа деген шешімге келіп отыр. Одан әрі мына жерде бас сүйегі, бұл ер адамның бас сүйегі деген бұл жандары бойынша. Бұған қарасаңыздар, екі тесікті байқауға болады. Бұл яғни сол кезеңдегі алғашқы хирургиялық операция деген болжам бар. Немесе бақсы балгерлердің қолданған әдіс тәсілі дейді. 14 жастағы ер балаға жасалған екен. Олар яғни қола дәуірі біздің заманымызға дейін 2000 жылдық. Бұл кезеңде біздің өңірімізде андронов мәдениет болған. Олар төрт түлік малды қолға үйреткен және де егіншілікпен айналысқан. Егіншілікпен айналысқанда көріп тұрғандарыңыздай алғашқыда қолмен жер жыртып кейін өгіздерді қолданған.
Тасты дәні сатқыш, яғни ол кезінде бірдейірмен болған жақы көріп тұрғандарыңызды, осындай тастармен дәндерін сатқан екен. Қола дағы кезеңдегі жерлеу рәсіміне келеді болса, олар өрттеп жерген, немесе адамды бұрып түскен қалғында орға жатқызған екен. Не себептен бұрып түскен қалғында? Өйткені анағы сағындағы сәби бұрып түскен қалғында болады, яғни неге солай келеді. Ал кісі о неге аттанғанда бұл түскен қалыпта, яғни одан әрі өмірін о дүниеде жалғастырады деген сенімен бұл түскен қалпында жерлеген екен. Сонымен қатар өзімен бірге ас су құралдарын бірге көмген. Не себептен? Өйткені о дүниедегі өмірде ол ас су құралдарының барлығы қажет болады деп. Тағы бір енді болжамдар ғана барлығы. Тағы бір болжамдар бар. Мысалы үшін, егер ер зайыпты қаза тапса, олардың екеуі бірге көмген екен. Бірге барлығы ас су құрал жабдықтарын бірге, яғни о дүниеде де одан әрі бақытты өмір сүрсін деген болжам. 1928 жылы Бармашин ауылының жанында қола қазанда болған екен. Бұл қола қазан біздің музейіміздің ең құнды да құнды жәдігерлерінің бірі. Оны тапқанда төңкерілік күйінде болған, және іші толы қазына болған екен. Ол кезінде біздің музейімізде қор болған жоқ, ондай қазынаны сақтайтындай. Сол себептен оның ішіндегі қазына Мәскеудің орталық музейіне тапсырылған екен. Бірақ енді қазына дегенде жартылай болған екен. Бұны жұмысшылар негізінен алып алған екен. Олар жан жақтан енді ұрлайды ғой. Сосын қалған қазынамен солай. Бұны негізінен скиф сарматтар қолданды дейді. Қолданды деген болжам бар, тамақ пісіру мақсатында. Мінекей 90 жыл бойы, 90 жылдан астам уақыт бойы біздің музейіміздің ең құнды жәдігерлерінің бірі. Одан әрі Покровка селосының маңынан табылған жас жауынгердің сүйегі. Не себептен жас жауынгер? Өйткені бойы 2 метрдей болған, тістері сау болған, және өзімен бірге барлық қару жарақтары бірге табылған. Рәсімдік қола әдістарында көне аласыздар. Одан әрі, атақты біздің Керей мен Жәнібек, білесіздер, бір мұн Керей мен Жәнібек Әбілқайыр хандығынан бөлініп, батыс Жетісуға көшіп, 1465 жылы Қазақ хандығын құрған болатын. Одан әрі Жәнібектен кейін Қасым хан, Қасым ханның атақты Қасқа жолын білесіздер, Есім ханның ескі жолы. Осы Қасым ханның Қасқа жолын, Есім ханның ескі жол заңдар жинағын қосып, құм дауы, жер дауы тарауды қосып, жеті жарғы заңдар жинағын шығарған атақты біздің Тәуке ханымыз. Тәуке ханның тұсында үш би, бес енді білесіздер, Төле би, Қазбек би, Жәнібек әтеке би. Осы жеті жарғы заңдар жинағының мәтінін қағаз бетіне түсірген біздің жерлес жырауымыз Қожаберген жырау сіздердің алдарыңызда. Әрине, ол кезеңдердегі батырларымыздың қорғанышы олардың кемелдігі. Солардың бірі сауыттардың салмағы 10 келіден 60 келіге дейін барған екен. Бұдан біз сол кезеңдегі батырларымыздың қаншалықты мықты болғандығын байқауға болады. Одан әрі біздің музейіміздің құнды да жәдігерлерінің бірі 17-ші ғасырға жататын дулыға. Бұл дулыға Ахмет Жақыпұлының дулығы. Оның айналдыра арабша жазуды байқауға болады. Яғни бұл Мұхаммед пайғамбар әрқашан сенімен деген. Яғни бұл сөздердің өзі әрине ол батырларымызға күш жігер қуат берген екен. 1807 жылы біздің бекініске Петропавл қаласы деген аталды берді. Ал 1840 жылы Петропавл қаласының алғашқы елтаңбасы шықты 19-шы желтоқсанда. Көріп тұрғандарыңызда елтаңба екі бөліктен тұрады. Жоғарғы бөлігінде Тобыл губерниясының елтаңбасы, өйткені біз ол кезде Тобыл губерниясының құрамында болдық. Төменгі жағында жүк артылған түйе және де қазақ деген. Яғни бұл сол кезеңдегі сауда саттықтың дамығандығын көрсетеді. Музейіміздің ерекше әсем жәдігерлерінің бірі Ыдырыс қажының орындығы. Бұл орындық бірде бір шегесіз жасалған, өгіз тудың мүйізінен жасалған екен. Ыдырыс қажы деген бай болған, ол кісінің ұсақ қарамалын санамағанда 900 жылқысы болған екен. Ол кісі сол жылқысының санын 1000-ға жеткізгісі келген екен. Өкінішке орай жеткізе алмаған. Сол себептен халықта
мынандай яғни сөздер қалған екен. Саны 1000-ға жетпеген, 900-ден кетпеген деп осы адрес қажының жайында. Бұны біздің музейімізге адрес қажының Венера есімді немересі сыйға тартқан екен. Қазақтың зергерлік бұйымдарына келетін болсақ шолпылар. Шолпылардың ол кезеңде салмақтары 3 келіге жеткен. Шолпылар көбіне зергерлік бұйымдардың барлығына назар аударсаңыздар, барлығы күмістен жасалған. Не себептен? Өйткені күміс, білесіздер, бактерияларды өлтіреді. Соның өзін ата-бабаларымыз ол кезден білген екен, осы күмістің қасиетін. Сонымен қатар күміс ол қарапайымдылықты да білдіреді, иә. Осы шолпыларды қыз балалардың шашын өріп ұшына таққан, шолпының сылдырынан тіпті бұрынғы заманда аталарымыз өздеріне жар таңдаған екен. Мысалы үшін кеңседің ішінде отырған ер адам сырттан шолпысын сылдырлатып қыз бала келе жатса, шолпы сылдырлап келе жатса, яғни сондай бір ашушаң қыз деп, ал егер де сондай бір әсем әуендетіп сылдырлатып келе жатса, сыпайы мінезді қыз екен деп осылайша өздеріне жар таңдаған екен. Сонымен қатар үш келеге дейін жететін салмағы ол қыздың дене бітімінің түзу ұстауына көмек көрсеткен екен. Және де қазіргі таңда мысалы үшін қыз балалар шаштарын жалбыратып жүруді сәнге айналдырды, ал бұрынғы заманда тек қана жесір әйелдер ғана шаштарын жалбыратып жүрген екен. Одан әрі зергерлік жиынтық көріп тұрғандарыңыздай сақиналардың бірнеше түрі, құдағи жүзік, қыс мұрын жүзік. Құдағи жүзікті қыз баланың анасы, яғни қызы тұрмысқа шыққанда құдағиына бір жылдан соң ғана сыйға тартқан. Не себеппен бір жылдан соң? Өйткені енесі өз қызындай қараса ғана, сол кезде ғана яғни менің қызымды өз қызыңыздай көрдіңіз деп сыйға тартқан. Сіздердің алдарыңызда ерекше самауырдың бірі. Мінекей бұл самауырдың екі бөліктен тұрады. Бір жағында ботқа пісірілсе, екінші жағында шайға айналған, яғни екеуі біреуінде болады. Сіздердің алдарыңызда біздің елордамыз Астанадағы әсем әмбебап ғимараттар салына бастады. Соның бірі бәйтерек. Бұл дүниеде жоқ әмбебап ғимарат. Оның биіктігі 97 метр. Не себептен 97? Өйткені 1997 жылы білесіздер елордамыз Алматы қаласынан Астана қаласына ауысқан жыл, яғни тарихтың жаңа бір кезең нүктесі. Оны салу идеясы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтікі. Мына жақпетте көріп тұрғандарыңыздай елбасымыздың портреті. Бұл портретті біздің жерлесіміз Александр Шумов деген кісі салған. Бұл портреттің ерекшелігі қай жағынан қарасаңыздар да елбасымыз сізге қарап тұрады, яғни бұл біздің суретшіміздің шеберлігі. Жеті атасын білген ер, жеті жұрттың қамын жер. Жеті атасын білмеген жетесіз дейді. Жеті атасын білмей, ол қазаққа мүлдем жат, ұят нәрсе болады. Елбасымыз өзінің жеті атасын бала кезінен білген, жеті емес тіпті 12-сін білген. Сіздердің алдарыңызда елбасымыздың ата-бабасының шежіресі. Айта өтетін болсақ, Шапырашты, одан Кеңес Қожа, Тоқтар, Алтынай, 9-шы атасы Қарасай батыр болған қазақтың қаһарман батыры. Одан әрі Көшек, Айдар, Мұрзатай Кенбаба, Еділ Сапақбай, Назарбай Әбіш. Елбасымыз 1940 жылы Алматы облысының Үшқоңыр жайлауында дүниеге келді. Елбасымыздың есімін әжесі Мұрзабала қойған екен. Әжесі айтқан екен, Алланың 99 есімі бар. Оның бірі Нұр болса, екіншісі Сұлтан. Менің алақанымдағы аяулы немерем осы екі есімге де ие болсын деп Нұрсұлтан деп қойған екен. Елбасымыздың ата-анасының, туған бауырларының фотосуреттері. Елбасымыз оқу жылын 1947 жылы Фурманов атындағы орта мектепте бастайды. Кейін бұл мектеп жабылып, одан әрі оқуын Абай атындағы орта мектепте жалғастырады. Елбасымыздың мына жерде әрине барлығы көшірме фотосуреттер, сыныптастарымен, достарымен түскен фотосуреттері және де табелін көре аласыздар. Елбасымыздың 9-шы ата-бабасының бірі Қарасай дедік. Қарасай батыр қазақтың қаһарман батыры. Қарасайдың досы Ағынтай екеуі 200-ге жуық жауынгерлік жорықтарға қатысқан, үнемі жеңіске жетіп отырған. Өкінішке орай осы біздің солтүстік қазақстан облысының Айыртау ауданының маңында болғанда екеуі бірдей ауыр қатты жарақаттанды, сол жерде қаза тауыпты. Енді қазіргі таңда осы Қарасай мен Ағынтай батырлардың мемориалдық кешені Мәдениет ауылында, яғни Айыртау ауданының
мәдениет ауында орналасқан. Сонымен қатар осы біздің Петропавл қаласында Погодин театрының алаңында Ағынтай мен Қарасай батырларға арналған ескерткіш орнатқан. 1999 жылы ашылуы болды. Ашылу салтанатында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев та қатысты. Бұл ескерткіштің жалпы биіктігі 4,5 метрге дейін жетеді, салмағы 4 тоннаны құрайды. Атақты ұшқыш ғарышкерлеріміз Викторенко мен Шаталов. Сіздердің алдарыңызда Викторенконың жаттығу костюмі. Бұл жаттығу костюм біздің өзімізге арнайы өзі сыйға тартқан болатын. Сонымен қатар мына жердегі сол ұшқыш ғарышкерлердің әл-ауқатын көре аласыздар. Олардың сақтау мерзімі ұзаққа дейін болған екен. Ең алғашқы шығарылған теледидарлардың бірі КВН 49. Не себеппен КВН? Кейбіреу айтады КВН мен ауыстырып жатады, көңілді жайдарман бірақ бұл, яғни оның құрастырушылары Кенкистан, Варшавский және де Николаевский сол кісілер болғандықтан осылай КВН 49 жылы шығарылған болатын. Ең алғашқы теледидар бұның диаметрі 18 сантиметр ғана болған екен. Сол себептен оны көру үшін әрине алдына линза қойған, ол линзаға су құйып солайша көрген екен, өте ыңғайсыз болған. Кейін әрине мысал үшін сіздердің алдарыңызда знамя теледидары, бұл 20-шы ғасырдың 60-шы жылдары шығарылған алғашқы теледидардың бірі. Одан әрі чайка, рекорд теледидарлары шығарылған. Біздің музейімізде 28 ақпан күні көрме ашылды. Бұл Астанада Экспо 2017 халықаралық көрмесінің өтілуіне байланысты және де Петропавл қаласының 265 жылдығына арналған көрме. 20-шы ғасыр болашақ технологияларға құлдырады. Бұл көрмеге келушілер ескі тұрмыстық техникамен, оның дамуын және жетілдірумен танысады. Әрбір келуші уақытты тоқтатып, өткеніне өз тастауға мүмкіндік алады. Жастар жаңа ғылыми-технологиялық революцияның жетістіктерін 20-шы ғасырдың екінші жартысындағылармен салыстыра отырып, прогрестің қаншалықты алға басқандығын көре алады. Ересек адамдарда әрине сағыныш сезімі белгілейді. Өйткені көрмеде қойылған заттар ол кісілердің балалық жастық шағын есіне түседі.